Кәріс, бүгін физикадан мамаң бере ма сабақ? Жоқ, бүгін мамам мерекеге байланысты демалатын шығар. Е, демалса дұрыс болатын еді. Зато қыздар келетін сияқты ше, 11-лерден. Гаухар ма, Айжамал ма, Айсұлу ма ше? Білмеймін. Айсұлу ма или... Білмеймін, білмеймін. Е, қалайсыңдар онда? Бүгін физикада мен беремін сабақты. Че там? Есеп шығарамыз ба? Ой, Абзал, сен физикаға миың жетпейді ғой. Гүлзира апайың да сабақ беріп жүрген шамалы ғой. Менің мамам туралы айтып отырсың ба? Е, кәріс. Шутка ғой. Не болды сонша түрің жинап, а? Кімге тура қазір әрбір күні мереке. Не? Менің сыныптасым маған физика, ауа, тас, су. Менің сыныптасым математика, бөлу, қосу, алу. Мектепке дәптер ала кел, ептерге кел, онда кіргізбей. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Жоқ, сен, Талғат, ренжіме әрине. Менікі дұрыс емес те шығар. Бірақ ол менің анам. Егер де сен менің орныма өзіңді қойып көрсең, не істейтін едің мысалы? Болмаса мен Абзалмен өзім шешіп тастайын еркекше. Сендер жағаласпаңдар. Кәріс, мен сені бұл жерде кінәлі деп тұрған жоқпын. Абзалмен өзіміз сөйлесеміз. Келесіде 11-лермен бір проблемалар шығып жатса, маған келіп айтасың ғой. Болды, боссың, бара бер. Все хорошо, братан. Рахмет. Е, қай бетінен ұрды сені? Е, братан, тура тақтада тұрғам ғой. Тұрды да мына бетінен кигізін. Жүр солай ондардан таяқ же. Біздің абыройымызды түсір. Е, аузына ие болсай біраз. Жігіттер, кеттік. Сука! Үй, тоқта. Қай жаққа бара жатсың? Мектепке кіріп білім нәрімен сусындап шығайын деп едім кішкене. Сен 15 минутқа кешігіп бара жатқанын білесің ба? Ат жөніңді айт, қай классың? Ой, 10 сынып мок. Осылар айлық алатын ұқсап жұмыс істейтін несі? Келесі жолы кешікпе. Иә. Тоқташы, тырнағын көрсетші маған. Жағаны көрейік. Не мынау енді шашың? Не мынау? Албастыдай шашың. Хотя бы мені сыйлап тырнағыңды алып жүрмейсің ба? Тура шешесі болып бара жатыр осы қыз ше. Жынды ма арай, біз де жуынып жүретін шығармыз, адамбыз ғой. Мок, алдыңғы апта гүл алып кел деп айтып едің ғой, алып келдің ба? Құмға шығарып жүрген гүл несі? Түф, сендер үшін апай тағы сөз еститін болдым ғой. Әкелмейсіңдер ме айтқан уақытта? Енді гүл тасып жүрейін, астын суын ағызып. Өзім әрең келіп жүрмін сабаққа. Жұмыстан адал болып кететін іс бәрі. Кітаптарын шығаршы болшы, тез тексеріп жүрмін. Қатталған ба, таза ма, қара бол тез. Мә, Сендерші? не болды бүгін бәріңе? Жынысына ма? Енді апай келіп айқайласын, сосын директор келіп мектептен шықтың десін, болды ғой сонымен. Или бәрін жабылып маған пранк жасап жатсыңдар ма? Білдім ғой. Пранк қой, ә? Абай, пранк па? Оп. Не, не, не болды? Қарызын бере салайын деп. Мә, сөйтіңдерші, сәл бір жақсылық жасап, сондай нәрсе істеңдерші арасында. Таң атпай бәрі тексеріс, тазалық деп акиматта жұмыс істейтін сияқты жағадан алды ғой кеп. Кім не? Не жақ айтып жатсыңдар? Қойшы, Арай, қойшы. Гул, ойлашы. Бір өзім осы әлемде, бір өзім, жалғыз өзім қалып кеттім да, короче. Қасымда 10 емес, 1000 қыз бар, короче. Ой, ой, тойымсыз, қанағатсыз. Қай жаққа барасың? 1000 қыз бар. И бір өзіңсің, любой магазинге кіресің, андай магазиндерге кіресің да, әр нәрсе жейсің, короче. Киінетін жерге Луи Vuitton, Гуччи, Муччи бәрін киініп аласың. Шикарно етеді. О, болмайды ол. Неғып болмайды? Өзің ойлашы, сен киініп алдың зор болып ше. О, кімге көрсетіп, кімге мақтанасың оны? Давай мен қасыңа алып кет, мен саған айтып жүремін, жарасады ма, жараспайды деп. Давай ма? А, 1000 қызға тиіспейсің ба? Тиіспеймін. Бірақ біреуін берсей, көрейік. Болмайды ол. Болмайды, келмейді ол. Бәрі сенің руласың ғой, болмайды, әпшелерің ғой. Бопты, онда тиіспеймін. Айтқаныңды істеп, ананы алып кел, мынаны алып кел, жүре беремін, бірақ алып кет, иә? Иә, болды онда. Сені алып кетемін. Сен бүйтсе онда қазір барып буфеттен бір хот-дог алып келсең, тағандай. Қазір ма? Ысытып ше. Ой, қойшы, мен бармаймын оған. Не үшін мен барамын? Онда мен сені не үшін алып кеттім? Әлі мың қыздың арасында ертіп жүреді екенмін. Гуччи или Луи Vuittonды өзің киген нәрсені саған беремін. Әр нәрсе жейсің менің қасымда. Алып кетпеймін онда сені. О, Антошты алып кетуім керек еді сенің орныңа. Антошы? Е, жоқ, братан, мен барып келемін қазір. Бір хот-дог па? Иә. Болды, қазір алып келемін. Ысытып алып келсем, ақма. Давай, давай. Кофесімен алып алып келші, иә? Давай, давай. Қою сүттен емізіп жүргізім. Антош, бергесі. Бергесі. Иә, короче, ойлашы, бір әлемде жалғыз өзім қалып кетемін да, короче. Кәріс, кеше 11-лер не дейді саған? Ой, ештеңе, Абзалмен қалай болды, барлығын айтып бердім, сосын Талғат жіберді, болды. Абзалды ұрып дұрыс істедің бар ғой. Іштей қуанып тұрдым ғой кеше, маған ұнамайды сол бала бар. Талғаттардың қасында өтірік шелек болып жүреді. Қойшы. Біздің үй жақта тұрады, кішкентай кезінде фишкасын тартып алып жылататынын ойласам. Енді ол кезде щеголсыңдар ғой, баласыңдар ол кезде. Ол қазір де жылайды, фишкасын тартып алшы, фишкаға жылайды ол. Ұлдар, қыздар, бәріміз медпунктқа кеттік, қолымыздан қан алады, тез-тез болыңдар. Блин, мен қаннан қорқам, қазір талып қалсам ше. Может, бармай қоямыз? Апайға айтпай қойсақ болмай ма? Уайымдамаңдар, қыздар. Мына сендер үшін мен мына 5 саусағымды да тесіп беруге дайынмын. Или бүйтіп қысып жүре берейін ба? Ау, просто қан өзіме де керек та. Ертең қансырап деп жатсам болмай қалады да ол. Сабаққа келу керек, иә? Ту, болсаңдаршы тез-тез, сыныптың кезегі өтіп кетеді қазір. На, өшірмеңдер. Қақа баратыр ға? Медпунктта қан аламыз дейді ғой. Үш обелін тапсырмай қойса болмай ма? Е, родной, сен уайымдамашы, сенің қай жерің тілсе де қан шықпайды ғой. Күшті, аяғып айттың. Мен нормально, жүрсе кетіп тұр. Бір пайдаң жоқ қой, қоғамға да, басқаға да. Рахмет, апай, сау болыңыз. Саламатсыз, апай. Сіз ба қан алып жатқан? Теспей қаншық қаншық десеңіз де шығады деп қоясыз ғой. Абайлап тесесіз ғой қолымды. Үйдің жалғыз баласы, ертең қолыма бірдеңе болып қалып, баласыз үйлене алмай қалып, ұрпақсыз қалып, ертең елімді қорғай алмай отпайын, апай. Болды? Осақ па? Неғып қыздар жылап шығып жатыр, көздеріне жас ағып, литровый без газады. Шептегілер дәмі, бұл сөздің арты бір тұтам ақтарында нәмі. Келді жайға саяма, күнге мен жерге, дән жемісін береді. Олар ескермеді оны. Е, родной, прикинь, вообще ауыртқан жоқ. Басай бар. Е, сен күте тұрамын айтпақшы. Мә, қолым дірілдеп әрең алды ғой. Апай ұрсып берсе бола ма? Содан? Беке, ойлашы, бір рет тығады, қан шықпайды ғой. Екінші рет тығады, шықпайды. Үшіншінде отвертка тығып әйтеуір ағаш тығып жүріп әрең шығады ғой. Мына жердің бәрі қаны, мен қанамаз екен ғой мен. Енді не дейді? Апай айтты маған, енді бұдан кейін вообще сабақты оқыма, қыздарға бер, қыздар жазсын дейді. Сендер жазасыңдар енді. Енді сен анар жеп алайық деп. Анар жеп алады. Қан толтырады дейді ғой, білесің Е, ба? қанмас мен. Қай жерінен алды, родной? Шекемнен ал, шекемнен. Өзім қаным кішкене жақсы. Арай, апайға айта саласың ба бізді медпунктта қан алдырып жатыр деп, иә? Рахмет. Жеги. Айтып кеттім Арайға. Айтып кеттің ба? Иә. Анда құстың несінен ше? Ручканың запасынан бар ғой. Бүйтіп деп жүретін доңыз бар ше. Ей, братчик, деп шагер. А, бәреке. Герман деймін анау. Омай, баяғыда ше, 3-ші, 4-ші класстарда бар ғой. Қыздар 9 майда осындай әкеліп беретін еді. Әлі осындай әкеліп береді. Тура осы ғой. Е, тұршы бар атаға. Біреуің тұршы бар атаға. Абайлашы аны. Ей, жей қойшы, нормально бәрі. Бетін жыртып жіберіп ана бала. Жей қой. Оны тебейін деп Ема! Базар жоқ. Четко тебесің, девяткаға саласың, да? Баяғыда ше, батяң бір класстасы Испанияда оқып келген ғой. Сол айтқан ғой үйге келген кезде, балаңды бер. Апарайын Испанияға, ойнатайын, таланты бар деген ғой. Ей, жоқ ой, мен бармайын, қой, нем бар, Қазақстанда ойнайын деп. Қалып кеткен ғой Қазақстанда ше. Шын айтып жатыр. Турасы айтып жатқанда үйінде болғанмын ғой мен. Әжептәуір таланты бар негізі. Просто ішінде жатыр да, шығару керек. Ей, жиги, осы біздің мокты байқайсыңдар ма? Сәл түрі онша емес, бойы қысқа демесеңдер ғой. Тура Криштиану Роналду ғой. Кәдімгі істегендері, қылықтары ше. Әней. Таза Роналду ғой, байқаймын. Сендер байқамайсыңдар ма ондай нәрсе? Ана шешінеді ғой, мен спортзалда қасында тұра ма деге. Робот болып тұрады ғой, ана еттері ше. Бүйтіп бөлініп, бөлініп ше. Бір рет ана баха бар ғой, көшенің басындағы 4x4 БМВ-сы бар ше. Соның БМВ-сімен көшенің басынан ана Мараттың үй жағынан мектепке шейін жарыстырамыз. Алып қояды ғой ана БМВ. Йо, қара жел етеді, қарасын, мына қараса өтсе да. Йо! 402 метрге жарысты. Ламборджинимен жарыстырамыз дейміз ғой. Адам, жаңа өткен сен шашын түріп кетіп жатыр Иә, Ламборджинимен жарыстырамыз дейміз ғой. Қоя, Ламборджинидің абыройын түсіресің, досым, жарыспай ақ қой деді да, короче. Сөйттік та, бұл негізінде біздің Медет, сөздің шыны керек, Қазақстанның андай ұлттық несінде нападение ойнайтын не ғой, жігіт қой. Иә, нападение, нападение де кәдімгі. Қуасың ба? Қазақстан құрамасында футболында? Малсың ба? Жүріңдер кетіп сала ойнайық одан да. Ренжіп қалдың ба не? Сондай әдеті бар өзің. Мен ойнамаймын. Осылай осы формуланы анықтауға болады. Жарайсың, Әлімжан. Сен 10 сынып оқып жүріп, 11 сыныптың формуласын жаттап алыпсың ғой. Қайдан оқып жүрсің? Апай, мен Джо Кизетке барып жүрмін ғой. Бір ай болды уже барып жүргеніме. Кәдімгі ең жақсысы, Джо Кизетте әр оқушымен жеке-жеке дайындалып жұмыс істейді. Әркімнің деңгейіне қарап тапсырмалар береді. Мысалы, мен математикадан жақсы білсем, маған білмейтін формулалар, тапсырмаларын беріп отырады. Сонда мен математикадан нольмын ғой, нольден бастап үйрете ма? Ноль болсаң, нольден бастап үйретеді, 30 болса, 30-дан бастап үйретеді. Молодец, Әлімжан. Келесі жылы қандай пән таңдайын деп жатырсың? Ойыңда жүрген бір пән бар ма? Мен білмеймін, апай, физика болса, физика таңдаймын, химия болса, химия таңдаймын. Ешқандай сабақ қиын емес қой маған. Ақылдасып көремін үйдегілермен. По-любому ше, адам идеальный емес бар ғой. Мысалы, Әлімжан сабақты жақсы оқиды да, бірақ қыздармен сөйлесе алмайды. Ал мен қыздармен жақсы сөйлесемін да, бірақ сабақты онша емес оқимын. А, Дана, кешке не істейсің? Құрыш бар. Ау. әлбетте көде кірмеймін, өнерім ондай көнбеймін. Әнші әкелмей, биші әфәрей, композитор омен. Аппарат қымбатыра тимей, сен бүгін байлығың жетпей. Танка, басың Испанияда, аяғың Қазақстанда тұрсын да. Аяқ түсіріп тұрайық, ой, түсіріп тұрайық. Полный түсіріп тұрыңдаршы, иә, иә. Тоңқай, тоңқай. Қойшы. Иә, тұрса әлі бір рет теуім ғой әлі. Оу. Қойшы. Көңілім көңілсіз ойға батқанда, жұбата аласың ба? Өмірдің мен сүйген бояуларын ұната аласың ба? О, қалайсың, Еркежан? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, сабағың қалай? Шүкір. ҰБТ-ға дайындығың қалай, айтпақшы? Строго жүз ғой. Спортсыз ше? Спортсыз да солай. Кім жазып жатқан? Жай ешкім емес. Берші телефонды. Сұлтан. Мысық? Ешқайда бармайсың, отыр сабағыңда. Сұлтан, бірақ- Отыр деймін саған. Мысық. Ол былай тұрсын, кеше ұят та болса айтайын, жігіттер. Аниме көремін ғой. Анимесін. Білмеймін. Ұялмайсың ба? Оны оқисың ғой. Бір түрлі аниме анау енді ше. Патолог енді анау. Патолог? Бір шал келді да, жас қыз жатыр екен. Бүйтіп келді да, бүйтіп дейді. Сосын? Қыз тұр ана жақта, бүйтіп мынандай кішкентай бір неге қысқа бірдеңе киіп алған. Юбка киіп алған. Иә, жатыр астында бүйтіп, аяғы былай. Кажется, мынау аниме емес қой. Аниме емес пе? Көрдің ба толық? Бәсе кей жерлерін бүйтіп былдыратып көрсетеді. Ондай емес па не? Мен кеше омбак көрдім, бірақ. Омбак бар ғой. Омбак несі? Кәріс, жалаң тағы бір көрсетші. А? Е? Қыз, қыз, қыз қалай істейді? Қыз дей ма? Е, базар жоқ. Берші, көрейінші мен де, брат, соны. Мысық, ыстық шай ішіп қайтпаймыз ба? Ыстық шай болғанда, мен оны саған айтпаған сияқты едім ғой. Е, маған сүтпен. Сүтпен болған. Орадым, 14-ке орадым, бәрі ұнады, әркімді тырнады. Орадым, 14-ке орадым, саған бәрі ұнады, әркімді тырнады. Убираем аунап, алдын ала көріп алып, бәленің бәрін жинап, сол баяғы балдармын. Анель или Шанель, по каравана или Шанель, на мне трачу money, скачу на ней, нифига себе, хулиан.